Қайырлы күн достар, бүгін сіздермен бірге бала кезіміздегі сатып алып жеген коржик дайындайтын боламыз. Оған 400 грамм ұн, 200 грамм секер, 80 грамм сүт, бір жұмыртқа, разрыхлитель бір ас қасық, макты өз бетімше қосып жатырмын. Ванилий сахар қосу керек, менде ванилий сахар болған жоқ. Шым-шым тұз, 100 грамм май. Ал ендеше кеттік дайындауға кірісейік. Ол үшін осылай табамызды қосып қыздырамыз. Табаға 80 грамм сүтімізді құямыз. Осы сүттің үстіне секерімізді салып, әбден араластырамыз. Секер көжеті езілі бір келгі массаға келу керек. Осылай секерімізді сүтке араластырып, бір келгі массаға келтіріп қайнатып аламыз. Секер бастап қайнап жатыр. Міне сүтіміз қайнап, секеріміз бір қалыпты құрамға келді. Смеске осындай қоймалжыңдау болады. Енді осының үстіне сарымайымызды саламыз, 100 грамм сарымайымызды. Осылай алып, салып, барлығын араластырып, тағы да бір келкі құрам дайындап аламыз, смес. Майдың бәрін ерітіп араластырамыз. Оттың астын баяулаттым, енді майды бір келкі қылып езіп аламыз. Осы май езіліп болғаннан кейін басқа ыдысқа құйып, коржиктің қамырын жасауға кірісеміз. Міне майымыз еріді. Енді осы сұйықтықты басқа ыдысқа құйып аламыз қазір. Сосын барып қамыр илейміз. Өте жұмсақ, сондай дәмді болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Ал менің каналымда дайындалып жатқан тағамдар ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Ал бисмилля деп құйайық. Иісі қандай дейсің керемет. Енді осыған ұнымызды, жұмыртқамызды, разрыхлитель бәрін салатын боламыз. Ұнның жартысын алдым, 180-200 граммдай. Осыған разрыхлитель, шым-шым тұзымызды, макты, ванилин бәрін араластырып салып, осы ұнды араластырып аламыз осылай. Бір келкі етіп араластырып аламыз. Енді сұйықтығымыздың үстіне жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқамызды салдық, осылай араластырамыз. Жаңа араластырып қойған ұнды үстіне саламыз осылай. Осы қоспаға 400 граммдай ұн кетеді. Қалған ұнымызды да саламыз осылай. Илеп аламыз. Кішкене жабысқақтау қамыр пайда болады сіздерде. Кішкене илеп аламыз. Мұндай қалған ұнды. Міне қамырымыз дайын болып, керемет, жұмсақ.
Енді осыны ысып духовкаға салып пісіріп алатын боламыз. Так, енді духовкамызды алдын ала қыздырып аламыз. Сіздерде осындай духовка болса, бір келкі асты-үсті полный қосылатын режимге қоясыздар және 200 градусқа апарасыздар. Енді осылай қызып тұрған духовкаға тек қана 5 минут салып пісіріп аласыздар. Ғажап қой, тез-тез дайын болады, керемет. Қазір барлық процесті көретін боласыздар. Ұнымызды сеуіп, дайын болған қамырымызды қатты керін жұқа қылмай, қалыңдау етіп пісіп аламыз. Сосын кесетін формаларыңыз болса, формамен кесіп дайындап аласыздар. Егер форма болмаса, ол проблема емес. Қарапайым осындай кесемен де кесе салсаңыздар болады. Осындай қалыңдықта қатты керіп жұқа қылған жоқпыз. Енді менде форма жоқ, осындай кесемен кесем. Түскі шайға дайындап жесеңіздер болады. Немесе дайындап қойып, балдарыңызға школға, мектепке беріп жіберулеріңізге болады. Формаға дайын болған қоржықтарымызды саламыз. Енді бұның үстіне қазір жұмыртқа мен сүтті араластырып жағатын боламыз. Жұмыртқаның сарысы, міне бір сарысы, бұның ағын мен мына жаңағы қоржыққа қосып жібердім. Видеода көрсетілмей қалды. Осындай кішкентай 20 граммдай, 10 граммдай сүтті құясыздар да. Осылай араластырып, жақсылап қоржықтың бетіне жағамыз. Вилочкамен осылай сызықта жүргізсеңіздер, піскен кезде күшті әдемі болады.
тұрамыз духовкаге. 5 минуттай, 10 минуттай пісіріп аласыздар. Ал сындай кетті. Енді уақытын қоямыз. 10 минутқа қойайық. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Өздеріңіздің отбасыларыңызды қуантыңыздар, ас болсын.